звучание разных инструментов. Новый стиль дополняет старинные мелодии. А значит, история музыки продолжается. Смотрите программу Sounds on the Great Step на Казах ТВ. Песенно-музыкальное творчество казахов, живущих в Монголии, отдельная школа, сохранившая свои особенности. Песни жителей джунгарских Алатау похожи на природу этого края. Мелодии звонкие и высокие, темп веселый и ритмичный. Они близки к легким мелодиям, к напевам шертпе, особому виду игры на домбре, пощипыванием. Произведения казахов, ведущих кочевой образ жизни, похожи на времена года. Если одни песни таят в себе летние солнечные лучи, то другие полны осенней грусти. Есть песни, похожие характером на жесткий зимний мороз. Кюи светлые, как весенний день, также распространены среди казахов Баян-Ольгей. А там казах. Мой предок казах. Это произведение о преемственности традиций и обычаев. Оно нашло широкое распространение среди казахов Монголии в качестве народной песни. Атам қазақ болған соң арғымақты жаратып, бәйге қоспай кетпеймін, қосылған топты қаратып, әңгіме тоспай кетпеймін, жылқышы таң атырған, қосқа бармай кетпеймін, ауылдағы шақырған, басқа бармай кетпеймін. Қазақ деген халқымның бағалама салтын кім, қазақ сырын көрді біл, біздің қазақ ер көңіл, қазақ сырын көрді біл, біздің қазақ ер көңіл. Атам қазақ болған соң той кездессе ауылға, айтыспай бір кетпеймін, көкберді алып бауырға, тартыспай бір кетпеймін, айшараға құйылған қымызды алмай кетпеймін, қыз қуарда қиылған бір қыз алмай кетпеймін. Қазақ деген халқымның бағалама салтын кім, қазақ сырын көрді біл, біздің қазақ ер көңіл, қазақ сырын көрді біл, біздің қазақ ер көңіл. Атам қазақ болған соң аспандағы қыранды қондыра алмай кетпеймін, қоңырлатып бір әнді домбыра алмай кетпеймін. Қазақ ата баласын елеңдетпей кетпеймін, көсілген кең даласын өлеңдетпей кетпеймін. Қазақ деген халқымның бағалама салтын кім, қазақ сырын көрді біл, біздің қазақ ер көңіл, қазақ сырын көрді біл, біздің қазақ ер көңіл, ер көңіл, ер көңіл. Атам қазақ деген Монголиядағы казахтардың. Песня «Атам казак» — народная песня казахов племени Кирей, живущих в Монголии. Автор Гибат Долда. Данная песня воспевает старинные казахские обычаи и традиции, а также саму сущность казахского народа. Монголиядағы казахтардың казақтығын білдіретін. В каждой фразе, каждом слове песни «Мой предок казах» слышатся звуки игры кыс-куу и топот копыт во время скачек кокпар. Эту песню можно охарактеризовать как продолжение казахской песенной традиции, как настоящую казахскую песню. Бұл қазақи бұрыннан қазақтың дәстүрінде жалғасқан қазақиды сақтай білетін. Бұның өзінде қазақтың
Тогда эта песня звучала в исполнении ныне уже покойного Унатыла Шерикбая. деген марқұм қайтыс болды, сол кісінің орындауындағы ән болды. Әрбір әншінің аузындағы. Там в тот период жил и Манай Катыхан, наш старший товарищ. Эта песня звучала и в его исполнении. Мы воспринимаем эту песню как общую для всех казахов, живущих в Монголии, от мала до велика. Көннен бастап кішкентай баласына кетейін жайылған, кішкентай балаларына кетейін орындап жүрген сол қазақтың қазақи бір әні деп білеміз. Ойлап тұрсам, шолақ екен адамызат, бұл өмірге қонақ екені болу, мың күніме татидай, осы отырған бір күні. Құлпырған қызғалдақтай шеркен жастық қақтырмай, қазан ұрмай солады екені болу. Молодой певец Надыхан Манайулы прибыл в Казахстан из Баян-Ольгей. Человек, приехавший на родину с ценным грузом творчества ради будущих поколений. Эту песню он исполняет в особой манере, сохранившейся только в Монголии. Это неповторимое искусство. Так народная песня «Дунья-ай» полна тоски и грусти. Кажется, с помощью песни исполнитель хочет донести мысль об быстротечности жизни. В этом особенность произведения, автор которого оказался в забвении, а песня обрела статус народной. Арман әні көлде қалар болу, мың күніме татидай, осы отырған бір күнім ай. Жас шағыңда сыйласып өт қадірлау, алтын басың жерде қалар болу, мың күніме татидай, осы келген бір күнім әнің жақсы, ән салышын, бақшадағы болып олым ай. Бұл енді қазақтың халық әні деген бұрынғы сал серілері. Казахская народная песня звучала в исполнении Салов, Сери и Акынов, исполнявших ее сидя на коне, играя на дамбре, посещая каждый аул, ночуя и живя там по несколько дней. Так она получила распространение по всей степи, жила среди народа. Природа народной песни близка к духовному богатству. Если говорить о ее достоинстве, то народная песня раскрывает суть казахского народа, его характер. Сохранив особенность казахов как нации, представив казахов всему миру, народная песня живет своей жизнью в сопровождении звонкого звучания дамбры. Если каждый казах будет петь, его духовное богатство будет приумножаться вместе с песней, и это уже можно считать большим достижением, большим приобретением народа.
елдің дәмін тағаттым. Қосалыға байдың көліде дабылы қақтым, гәккүгәгәгигай. Түскенде сен есіме ерке гәкку, қолпыр тоғып осынам өнмен толғағанамын гәккүгәгәгигай. Ой, гәккүгәй, гәккүгәкку, га-га-га-га-га-га-гигай. Га-га-га-гигай, га-гигай, гәккүгәй, гәккүгәй. Шомалған айдын гүлді сенбігір ақу, естіп бе осылам гөнді бегелігі зәкку, гәккүгәгәгигай. Сырнайы мен домбараның арасында балқыған қорғасындай қайраны гәккүгәгәгигай. Ой, гәккүгәй, гәкку, гәкку, га-га-га-гигай. Га-га-гигай, га-гигай, гәккүгәй, гәккүгәй. Га-га-га-гигай, га-гигай, гәккүгәй, гәккүгәй. «Гакку» – песня Укели Ибрая. Это произведение – вершина его творчества. Певцов, не знающих гакку, почти нет. Но исполнить его может не каждый певец. Об истории песни известно несколько фактов. Один из них свидетельствует о том, что песня посвящена девушке по имени Кокима, в которую Ибрай был влюблен. Кең шаһар даланы, қазақтың кең байтақтығын, айдын көлде шомылған ақ. Эти песни вмещают в себя широкие просторы степей, богатство и широту души казахского народа, голоса лебедей, плывущих по зеркальной глади озер, естество каждого живого существа, рожденного самой природой. Когда эту песню учили петь мои наставники, она взволновала меня, сразу же стала особенно близка, потому что в ней проявился характер нашего народа, похожий на его родную степь, высокие горы и широкие дали. Жаһан даланы, кең байтақ елді, кең көкіректі, қазақтың қазақи болмысын келтірген өзіме бір өте жақын болған ән болды. Я считаю, что эту песню надо исполнять с особым чувством, сердцем, всем естеством, мыслью, вместе с природой, с хорошим настроением. Если казахская традиционная песня получит широкое распространение, если появится еще немало таких традиционных песен, это будет свидетельствовать о неисчерпаемом богатстве песенного искусства казахского народа.